Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге таңғы ас дайындап көрсетемін. Өте жылдам дайындалады, дәмі енді өте дәмді шығады. Сіздер де осы рецепт бойынша жасап көріңіз және бізге тіркеліп алыңыз, видеоға лайк басыңыз. Бізде өте көп осындай тез арада дайындалатын дәмді рецепттер болады. Ең алдымен табамызға майымызды құйып, үстіне бір жұмыртқамызды жарып, дәл осылай етіп пісіріп алатын боламыз. Міне жұмыртқамыз да қуырылып қалды, көріп тұрсыздар. Енді майымыздан осылай алып аламыз. Көріп тұрсыздар, бізге жұмыртқадан басқа колбаса, сыр және жұқа, лаваш керек. Осыларды дайындап қойдым. Енді ішіне салып көрсететін боламын. Лавашқа аздаған кетчуп жағамыз, сосын жақсылап отырып жайып шығамыз. Енді үстіне жәнегі жұмыртқамызды, колбасамызды, сосын сырымызды мөлшерлеп салатын боламыз. Міне осылайынан барлығын салып шықтым. Енді жақсылап отырып өз қалауыңызша орайсыз. Мен осылай конвертик қылып орадым. Міне көріп тұрсыздар. Енді табамызға аздаған май құйып, осылардың екі жағын аздап күйдіріп алатын боламыз. Міне көріп тұрсыздар, дәл осындай болып екі жағын қызартып алдым. Міне біздің таңғы асымыз дайын. Сіз де дәл осылай жасап көрсеңіз болады. Таңғы асқа ғана емес, тез арада тамақ жегіңіз келіп, осылай өзіңізге пісіріп алып жей берсеңіз болады. Рецепт описанияда тұр, лайк басуды ұмытпаңыз.